Қазақстанда 2024 жылдан бастап ең төменгі жалақы 85 мың теңге болып бекітіледі. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев бүгін халыққа жолдауында айтты. Президенттің сөзінше бұл шара 1 миллион 800 мың адамның, оның ішінде бюджет саласында еңбек ететін 350 мың азаматтың әл-ауқатын арттыруға септігін тигізеді. Бұдан бөлек Қасым Жомарт Тоқаев біраз уақыттан бері қоғамда қызу талқыланып келе жатқан атом электр станциясының құрылысы туралы да сөз қозғады. Президент аталған нысанның салынуына қатысты азаматтардың арасында пікір екіге бөлінгенін айтты. Сондықтан бұған қатысты референдум өткізуді ұсынып отыр. Атом энергетикасын дамыту аса маңызды экономикалық және саяси мәселеге айналды. Атом электр станциясын салу қажет пе, жоқ па деген сауалға қатысты түрлі пікір бар екенін білесіздер. Қазақстан әлемдегі ең ірі уран өндіруші мемлекет. Ендеше өз жерімізде атом станциясын салуға әбден қақымыз бар. Кейбір сарапшылар шағын ядролық станциялар салу керек деген пікір айтады. Алайда көптеген азаматпен бірқатар сарапшылар ядролық станцияның қауіпсіздігіне күмәнмен қарайды. Сондықтан бұл мәселе бойынша қоғамдық тыңдауларды егжей-тегжейлі, кең ауқымды талқылауларды жалғастыруымыз керек. Біз маңызды стратегиялық мәселелерге қатысты түпкі шешімді референдум арқылы қабылдауымыз қажет. Сонымен қатар бүгінгі жолдауда мемлекет басшысы кәсіпкерлікті дамытуға жеттігін ерекше атап өтті. Ал мемлекеттік органдар кейде асыра сілтеп, бизнесті дамытуды тежейді дейді президент. Осылайша құқық қорғау органдарына ескерту жасап, жуық арада еліміздің бизнес өкілдерімен арнайы кездесетінін жеткізді. Сол жерде кәсіпкерлікке қолдау көрсету, саланы реттейміз деген желеумен жасалатын қысымды азайту және бәсекелестікті дамыту мәселелері мұқият талқыланады. Президент Мырза өте дұрыс айтты. Біздің экономикалық саясатымызда ең көп артықшылық бұл шағын бизнеске және ірі бизнеске арналған. Ал шағын бизнес деген не? Бұл сауда. Сауда мен қызмет саласы. Ірі компаниялар деген бұлар көбісі осы шикізатпен айналысып отыр. Ал нағыз, нақты дайын товарды шығарушылар, өндірушілер деген бұл орта бизнес. Орта бизнеске ешқандай артықшылық жоқ біздің саясатымызда. Президент Мырза бүгін міне бірінші рет емес, оны бірақ қазіргі кезде нақты бір тапсырма ретінде, үкіметке тапсырма ретінде осы орта бизнестің қолдауға арналған іс-шараларды қарастыруға тапсырмасын берді. Біз оны әрине қолдаймыз.